14 ақпан 2021 жыл фабричный. Темек тартып отырады. Амансыздар ма? Аман. Отбасыларыңыз аман ба? Жұмыстарыңыз қалай? Түсіндіру шаралары жүріп жатыр ма? Әлде мынау бізде енді қазір Қазақстан мемлекетінде түсіндіру шаралары жүріп жатыр ғой, жүргізуші куәлік пен көлік құралын тіркелу куәлігінің тоқтатылғанына. Ол жағынан емес, мына қарындасымыз мүлдем жүргізуші куәлігін алмаған. Қауіпсіздік белгісін тоқтаттық. Алтыныңыз кім болар? Сіз осы кісілер тоқтатқансыз ғой, байқадыңыз. Биле фиксациялар көрсетілді ма? Әрине. 744-ші бап түсіндірілді ма? Түсіндірілді. Атыңыз сұрайсың ба? Қазір атыңыз. Қой, атыңыз сұрайсың. Жоқ, айта салыңызшы просто. Айтып қой, жаңа түсіндірдім. Қызметтік куәлігін талап етсеңізші. Полиция аға лейтенанты Кененбаев Аманай. Аманай. Кененбаев Аманай. Сөйлесеңізші. Немесе дауысын громко ретінде қойсаңызшы. Сөйтіп сөйлесеңіз. Громкоға қойдым. Аманай, мен көре салайыншы. Кененбаев Аманай Саяхатұлы. Біз бұрын соңды жолығып қалған екенбіз. 2024. Дұрыс. Сіздер жүргізуші куәлік ұстап жүрсіздер ғой. Шетел азаматтары сияқты. Шетел азаматтары сияқты. Сіздерге иә бекітіледі ғой. Так, Ажибаев Зият Шорабекович. 2023. Сіздің жасыңыз нешеде қашан? 21-де. Қай облыс сіздерде? Алматы облысының қай ауданы? Мен бір-екі күнде ауылым. Талғарскийге қарайсыздар ба? Жоқ, жоқ, Жамбыл ауданы. Жамбыл ауданында бізде не бар ма? Патруль ма? Иә, жалпы полиция несі бар ма? Департамент? Полицейский қай жерде? Жамбыл ауданы. РУВД ше? Жоқ, қай жерде сол? РУВД Ұзынағашта, иә? Мына бағана сіздікін де қызметтік куәлігіңіз көре салайын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Машалла. Так, Тұрапбай Ғалымғаниұлы, 2023. Күшті. Қанеке? Иә, иә. Сіз мені танып тұрсыз ба? Мына жерде былай енді бұл кісіні оқыған себебіміз мына қыз баламыз ремен таппай келе жатыр екен, сөйтіп тоқтаттық. Тоқтату барысында тексерсек, бұл кісі мүлдем права алмаған кісі екен. Енді бір екі күннен кейін аламын ғой дейді. Жақсы, енді қазір қараңыз. Осындай ситуацияда көлік құралын жүргізушісіз кім? Сіз ба жүргізушісіз? Сізге тіркелген ба? Сізге тіркелген ба? Не себептен бұл көлік құралын бұл кісіге сеніп тапсырдыңыз? Әлде ішкеніңіз бар ма? Сіз ана жерде не қосып тұрсыз? Әлде бір мен блогермін, журналистпін өзім. Сіз вообще біз сізге ештеңе бермейміз. Қайдағы блогер, қайдағы журналист? Сізге бір бүлдіңе бер деді ма? Жоқ, енді не істеп тұрсыз? Запись етіп тұрсыз ба? Или түсіріп тұрсыз? Жоқ, жоқ, түсіріп тұрған жоқпын. Енді ештеңе түсіріп тұрған жоқ. Сіз вообще кім болып келесіз? Мен үшін сұрап жатсыз вообще. Жоқ, ол вообще не имеет права. Жақсы, келіңіз. Мен сіздермен сөйлесіп тұрған жоқпын. Сіз өз шаруаларыңызды бітірмеңіз. Мен мына жүргізушімен сөйлесейін. Кім еді? Ғани? Ғанеке? Ғалым? Түсесіз ба көлік құралына? Не, парковкаға қойыңыз, жүріп кетпесін тағы. Ғанеке? Ғалеке? Мына көлік құралын басқаруға құқық бере ме сіздерге? Жоқ, бұларды сіздер айып тұрағын алып кете алмайсыздар ғой. Жоқ, жоқ, қарасаңызшы. Қасында қандай да бір көлік құралын ішіндегі адам жүргізуші куәлігі болса, сіз айып тұрағын алып кете алмайсыз ғой. Жоқ, енді қараңыз. Например, простой пример. Простой пример. Тармағымен бұл кісіге әкімшілік хаттама толтырамыз. Дұрыс қой, ол хаттама толтырылады. Ол хаттама бір қылмыстық іс емес. Қылмыстық іс емес, бірақ ол жерде 797 баппен айыптұраққа қойылады деген көздейді. 612 баптың 3-ші тармағымен және 5-ші. Жоқ, мен бір нәрсе айтып өтейін. Просто мен конституцияны айтып өтейін. Кісі кім еді? Есіңіз жүргізуші? Бексұлтан мырза, қараңыз. Көлік құралы сіздікі делік, иә? Немесе сіздің әкеңіздікі делік. Сіздің әкеңіз страховкада жүр. Например, банкіге ақша төлеп жатырсыз. Осы көлік құралы сіздің табыс көзіңіз делік. Дұрыс па? Примерін сөйтіп мойындай бер.
Сіз толқығыңыз бар, көлік құралын айып тұраққа қоймайсыз, алып кет аласыз. Дұрыс па мен айтып отырам? Потому что бұл табыс көзі болуы мүмкін. Егер права болса. Егер жүргізуші куәлігі болса. Жүргізуші куәлігі болса, бұл толық құқы бар айдап кетуге. Егер жүргізуші куәлігі болып, Макс ауырып тұрса, жағдай болады. Ондай кезде мысалы, страховой полисті болмаса. Қандай да бір психотерапевтік бір дәрі-дәрмектер қолданды да, бас ауырып жатыр да, қарындасқа айтты, көлік құралын басқара аласың ба деді, басқарады. Бірақ оның жүргізуші куәлігі жоқ, осы көлік құралын санатындағы. Дұрыс па? Қайда кетті? Просто ана, бұл кісі әлі өмірінде права алмаған кісі ғой. Дұрыс қой енді, оған сіздер өздеріңіздің заң аясындағы, біздің билік басшыларының заң аясында көрсетілген шараны көре бересіздер. Бірақ Бексұлтан мырзаның көлік құралын ақылы айып тұраққа қоюға сіздердің ешқандай құқыларыңыз жоқ. Потому что көлік құралы осынікі. Немесе бұл көлік құралын қазір жүргізе алмайтын болса, асеке деп маған өтінсеңіз болады. Жүргізесіз ба деп? Менің егер осы көлік құралын басқаруға санатты құқығым болса, мен басқарып кетемін, дұрыс па? 244-те жазылып тұрады. Бұл көлік құралын сіздер неге алмайсыздар? А, мына кісімен айналысыңыздар, жеке куәлігін аласыздар болған. Қалеке, сізбен іске көшейік. Бексұлтан, танып тұрсың ғой мені, иә? Қалеке, мынау техникалық байқаулардың ішінде бар ма? Көлік құралын басқаруға бола ма? Бұл енді қараңыз. Таңертеңгісін болған оқиға. Таңертең болған оқиға ма? Мынау? Иә. Мына іші лайға толып жатыр, таңертең болған дейді. Жақсы, қазір қазір сағат неше? Маған етілмейді. Бекітілмейді ба? Мешать етілмейді деп тұрған. Мешать етіп тұрған жоқ. Жоқ, заңда қалай келеді? Мен заңда водительский жақ қой. Жақта мынаның айналасында бір сыз аттың болмау керек дейді. Ғалеке, ашып көрсетіңіз ПДН-ны. Тауып бере аласыз ба? Өзің тауып беремін болмаса. Мынау тазалағыш. Жүргізушінің жағындағының тазалағыштың ауласында бір сыз аттың болмау керек деп келеді. Мынау ұзын ғой. Мына адамда егер жүргізуші болмау керек. Егер сен, егер атыңыз кім? Есім Зият болады. Зият мырза, қараңыз, егер мынаншы сіздер мына жерге қойғаныңыздарыңызда мен ештеңе демес едім. Жоқ, дұрыс. Егер ол кедергі жасамаса, кедергі шопырға кедергі жасамаса. Шопыр деген жоқ. Жүргізуші. Немесе водитель. Ол кісі кедергі жасап тұрған жоқ. Жақсы. Демек мынаның көлік құралын басқаруға құқық береді ғой сіздерге? Береді, иә. Зият мырза, сіз өзіңіз растайсыз ба? Айтып сөйтіп. Мынау водительге неғып тұрған жоқ. Ешқандай кедергі жасап тұрған жоқ. Ар жақ бетінде тұр. Болды. Пассажир жақ бетінде тұр, водитель жақ бетінде тұрған жоқ қой. Пожалуйста. Жоқ, мен отыруға құқылы емеспін. Іштен көрсетемін. Заңда келеді, жол жүріс туралы заңдарында келеді. Мынаның айналасында болмау керек дейді. Мынау таңда жарылды дейді, қазір сағат. Астана уақытымен 4-5 шамасы кешкі. Қалған жақтары бәрі жақсы. Жуып, тазалап жүр екен көліктерін. Баллондары ыстық. Қалым мырза, көлік құралының доңғалақтарымен осы ақпан аяғына дейін жүреміз ғой енді, иә? Иә, иә. Болды, одан кейін жаздық сала берсек болады. Болады. Себебі үш ақ мезгіл ғой, қыс ауасында. Бірінші желтоқсаннан басталады, иә? Қыс мезгілі бірінші. Иә, бірінші желтоқсаннан басталады. Дөңгелек салып ауыстыру да. Болды. Дөңгелектеріңіз бәрі бір екен, былай ана несін, фирмасын салыстырмай ақ қояйын. Екі осьтағы бірдей болса болды, бұлардың. Иә, иә. Екі осьтағы бәрі бірдей. Просто мен айтып отырғаным, мынау біреудің телефоны шылдап жатыр ғой іште. Мына жарықты не қылып жатырмын да. Сіз ренжімесеңіз мен қасыңызға отырайын. Өзіңіз отырып. Жоқ. Бізде былай келмейді. Жүргізушінің обзорысына кедергі келтіретін деп келмейді. Мынаның ауласындағы сызаттың болмау керек дейді. Егер мынадан төмен жағында болғанда ештеңе демес еді заң бізге. Заң бәрімізге ортақ па, Ғалеке? Ортақ, әрине ортақ. Сізде бойсынасыз, менде бойсынамын, иә? Дұрыс. Жүріңіз, мен лабобойым көресіз ба? Сызат жоқ. Жүргізуші жағында. Саламат. Жүргізуші жағында сызаттың еш болмау керек деп келеді. Ада, слушай. Иә, киіп алыңыз. Экипировкаңыз киіп алыңыз. Қауіпсіздік шараларын өткерейік. Мына болып тұр екен, қауышып келесіз деп білемін ғой мен жұмыстарымды. Ассалаумағалейкум. Есімім Балқыбаев Асхат болады. Фабричный қала дей ма, аудан дей ма, не дейді? Фабричныйден хабарласып тұрмын. Яғни мынау Фабричныйдегі мешіт бар ғой, Айсұлу базар. Айсұлу базардың қасында полиция қызметкерлері өздерінің жарық лабобойымен көлік құралын, мемлекеттік көлік құралын басқарып жүр. Сіздің аты жөніңіз? Менің аты жөнім Балқыбаев Асхат.
Балкыбаев? Балкыбаев Асхат. Мына жарық лабобой бар көлік құралымен қызмет жасап жүр. Сол себептен мен сіздерді шақырып, сізден арыз шағымданғым келеді. Сіз данный момент соны жарық құралын қосқаныңыз ба? Олар ма? А? Сіз кеметтік адамдарды қалай жұмысқа түсіресіз? Олардың жұмысы ғой? Келесіздер ма? Ермекович, туған күн айтуыңыз айтыңыз. Туған күн жылды айтпаймын ғой телефоннан. Сіз... Видео жок, ол кісіні түсірмеген ме? Группа шақырсаңыздаршы, бойтын бая тұрып, группа шақырсаңыздаршы. Нью деген бәле қорланып, бір күннің қызы болса. Сіз өзіп бердіңіз ғой? Я, мен өзіп бердім. Болды, келеді ғой. Мына қызды түсірген негізді көрейік видеоңызда. Не түсірдіңіз? Оны арыз шағымданасыз, сөйтіп көресіз. Мен сізге көрсетуге міндеттімін. Соттың алдында көрсетемін. Ішкі істер бөліміне де болез деген адамды, басқаға да болез деген адамды. Қақтан айттырсыз? Қақтан айттырсыз? Бәле болез деп. Неге түсіресіз? Жапсыз қызды. Жоқ, тоқтаң, тыңдаңыз. Тыңдаңыз. На каком основании? Аста не жатады? Сіздің дәлеліңіз бар ма түсіргеніне? Кім айтты? Өзі айтып тұр ғой. Мен ол кісіні түсірмедім. Мен полицейлер түсірді. Сіз ақылыңыз сау ғой, түсірді. Мүмкін сау емес шығар, жүрішке әлгі жоқ қой. Сау емес шығар, тексеріп көреді қаз. Мына полициялар қазір өздерінің толық сынғанын мойындап тұр лабобойының. Біз учаскелік полиция шақырдық, ол кешігіп жатыр. Сіз планшетпен бұл кісіге хаттама толтырайын деп жатырсыз ғой. Мойындап тұрсыз ғой, иә? Заңыңыз бұзған. Бірақ сіз қалай енді қайтеміз енді хаттама толтырамыз ба? Жоқ, сізден сұрағаным жол жүру ережесінің 2-3 тармағына сәйкес. Жөндеу орталығына осыны апарып жөндейсіз, иә? Енді ертең маған тағы түсіп қалсаңыз қайтеміз? Жөнделмей айдап жүрген болсаңыз. Бұны басқаруға тыйым салады негізі. Бірақ жақын маңайдағы СТО-ға сізге жетіп алуға мүмкіншілік беріп тұр заң. Ол сіздің азаматтық құқығыңыз, түсіндіңіз ба? Жүргізушілердің барлығының заңы бір. Түсіндірсек, бізде просто автокөлікті Жамбыл ауданының территориясынан шығаруға болмайды. Жөндеу орталығы бар шығар? Лабобой жөндейтін жер, лабобой ауыстыратын жер жоқ. Неге жоқ? Сол себепті біз ең ближайший пункт бізге Қаскелен. Жібек жолы. Жібек жолы. Қаскелен ше, Қаскелен. Қаскеленде лабобой ауыстыратын жер жоқ. Не деген? Қала ғой Қаскелен деген. Анадағы полицейлер, Қаскелендегі полицейлер ауыстырған ғой. Мысалы бұзылып қалса, сынып қалса Жібек жолына барамын, немесе Карситиға барамын. Жақсы, енді оны өздеріңіз баянат жазасыздар. Рапорт жазасыздар. Мына көлік құралының алдыңғы жел қағарын ауыстыруға бара жатырмыз деп. Сіздің құрам басшыларға бола ма солай? Болады. Енді ертең или арғы күн көріп қалсам ұят болмай ма? Болмайды. Еркекше уәделеріңізді бересіздер ме? Алеке. Бұл көлік құралын басқаруға сізге тыйым салады. Түсінікті ма? Зият мырза. Болдан. Ауыстырып алыңыздар, иә? Так, анау кісі маған келіп тұр ма арыз алуға? Не